Ассалаумағалейкум халқым, сіздермен тағы да идеалист. Бүгінгі видеода біз полностью external және internal ликвидность, яғни сыртқы ликвидность және ішкі ликвидность жайлы айтатын боламыз. Қосымша Fibonacci инструменті жайлы айтып өтетін боламын мен. Бұл инструментті біз қалай пайдалану керек екеніміз жайлы. Ал енді қараңыздар, біз бірінші видеодан уже білеміз, что бізде нарықта ең маңызды дүние ол ликвидность, яғни ликвидностьтің екі түрі болады. Бізде ол жоғары жақта орналасқан buy side ликвидность және де дәл сол сияқты төмен жақта орналасқан sell side ликвидность. Яғни нарық бізде А точкасынан Б точкасына қозғалған кезде ликвидностьтен ликвидностьке қозғалады деген сияқты. Ал енді қараңыздар, біз уже нарықта ликвидность маңызды екенін білдік. Қосымша біз структураны білдік, яғни баға структура бойынша слом жасағаннан кейін как положено ликвидность жинау арқылы структураны обновлять етіп А точкасынан Б точкасына баратын біз уже білдік. Яғни, надеюсь, ол уже түсінікті. Яғни баға А точкадан Б точкаға жету үшін, конечно же, структура бойынша барады. Яғни мынау бізде А точкасы, мынау бізде Б точкасы бағаның барғысы келетін. Осы точкаға баға бару үшін бізде структура бойынша ликвидностьпен жұмыс жасау арқылы, максимумдарды обновить ету арқылы бізде баға қозғалады. И осы моментте бізде ішкі сыртқы ликвидность деген понятие бар. Сыртқы ликвидность ол бізде external ликвидность, в основном үлкен таймфреймде, яғни айлық, қосымша апталық, қосымша күндік таймфрейм. Именно осы таймфреймдегі свечалардың максимум минимумдары. Мысалға алайық. Бізде байқасаңыздар, бүгін евро кешегі күннің, мына күндік таймфрейм бізде кешегі күннің минимуммен жұмыс істеген жоқ. Яғни кешегі күннің минимумын алған жоқ, ликвидность жинаған жоқ. Неліктен? И біз осы моментте 4 сағаттық часовой таймфреймге өтетін болсақ, яғни сағаттық таймфреймге өтетін болсақ, біз анық көреміз, что бізде баға PDL-ді алған жоқ, но мына жақта ликвидностьпен жұмыс істеп кеткен. И осында көпшілік сұрауы мүмкін, да, почему бізде PDL алынбады? Потому что баға бізде алдымен PDL-мен жұмыс істеу керек қой, чтобы интерналға кету үшін. Қазір интернал жайлы айтып өтемін. Главный фактор ол бізде SMT, яғни бізде евромен тікелей байланысты актив, ол бізде DXY, ол доллардың индексі. Байқасаңыздар, DXY кешегі күннің максимуммен жұмыс жасап тастады. Яғни бір актив ликвидность жинады, екінші актив ликвидность жинаған жоқ. SMT бойынша бөлек видео болады, так что уайымдамай қойыңыздар, ол бойынша мен потом айтамын. И надеюсь, уже түсіндіңіздер, что бізде үлкен таймфреймдегі свечалардың максимум минимумдары, қосымша осылай орналасқан үлкен көлемдегі свинг хайлар, свинг лойлар, именно осылар бізде external ликвидность болып есептелінеді. Надеюсь, түсінікті. Яғни бұл сыртқы ликвидность, и бұл ликвидность жиналғаннан кейін баға обязательно реакция алады. Надеюсь, түсінікті. Ал енді internal ликвидность ретінде бізде, конечно же, имбаланстар выступать етеді. Қосымша мен өзім жақсы көретіндей, мысалы, мен үшін PDL, например, алынған жағдайда, или DXY-де көрсетейін. Мысалы, DXY-де бүгінгі мысалда менде PDH алынды. И осы моментте previous daily high алынғаннан кейін, егер де менде сыртқы ликвидность алынғаннан кейін 4 сағатта немесе сағаттықта имбаланс болатын болса, мен осы имбалансқа дейін шорт позиция қарастырғанды жақсы көремін. Неге? Себебі баға менде ішкі ликвидностьке ұмтылады деген сияқты. Сыртқы ликвидность алынды, бізде баға ликвидностьпен жұмыс істеді, бізде часовой имбаланс бар. Баға не істеді? Часовой имбалансқа ұмтылды. Не үшін? Просто из-за того, что бізде external алынып қойылды. Халқым, логика осылай. Көріп отырсыздар, да? Бізде слом болды, баға имбалансты тест жасады, осы А точкасынан Б точкасына келді деген сияқты. Ал енді ағайын, бұл моментте біз Fibonacci-ді қалай пайдаланамыз? Надеюсь, уже сіздерге түсінікті, что бізде external, internal, яғни external ликвидность, яғни сыртқы ликвидность, ол бізде айлық свеча, апталық свеча және де күндік свеча. Қосымша swing high және low. Яғни үлкен таймфреймдегі swing highlар және swing lowлар. Ал енді internal ликвидность, ол бізде ішкі ликвидность, ол, конечно же, бізде FVG, ол бізде имбаланс, до этого 3-ші сабақта имбаланс түсіндірілген болатын. Имбаланс, қосымша сессиялардың ликвидності. Надеюсь, түсінікті. Ал енді халқым, Fibonacci-ға келейік.
яғни сыртқы ликвидность, ішкі ликвидность темасы надеюсь уже түсінікті. Баға бізде әрқашан сыртқыны алса ішкіге барады, ішкіні алса сыртқыға барады деген сияқты ғой. Осылай. Ал енді Фибоначчиға келетін болсақ, Фибоначчиның логикасы бізде келесідей. Сейчас мен евроның графигіне қояйын. Фибоначчидің мақсаты бізде әрқашан премиум дискаунт зонаны анықтап беру. Егер де біз классический Фибоначчи тартатын болсақ, бізде цифра көп, и Фибоначчидің настройкасын келесідей түзеңіздер. Линия тренда дегенді өшіреміз, уровни дегенді кішкентай қыламыз. Қосымша төмен түссек, фон деген бар. Фон дегенді алып тастаймыз. Использовать один цвет дегенге, например, қара цвет қоямыз. Сонда біздің Фибоначчи осылай әдемі болып өзгереді. Ал енді осы моментте біз 236-ны өшіреміз, 382-ні өшіреміз, 0,5 қалады, 0,618 қалады. Мынаны қалдырсақ болады 78%. 0,78 деп жазып қоямыз. И 1 дегенді қалдырамыз, мына жақта 1,6, 3,6, 2,6, 4,2 дегендерді өшіріп тастаймыз. Сонда бізде стандартный Фибоначчи шығады. Мына жаққа төмен түсіп, цены дегенді алып тастасаңыздар болады. Осылай бізде B0, 0,5, 618, 780, 0,78 және 1. И бұны біз қалай пайдаланамыз? Қараңыздар енді. Настройка надеюсь түсінікті. Біз Фибоначчиді келесідей пайдаланамыз. Мысалы, мына ситуация. Бұл менде 4 сағаттық таймфрейм. Байқасаңыздар, баға коррекция жасаған, одан кейін мына максимумдабына жеткен структура бойынша. Бізде структура полностью лонговый, жол жөнекей баға байқасаңыздар, имбаланс тәшісі арқылы ребалансировка жасап кетіп барады. Именно осы моментте ребалансировка болғанмен қалай білемін? Яғни баға уже OTE зонаға келгенін қалай білемін? Ал енді ағайын, OTE зона дегеніміз Фибоначчиді 0,5-тен жоғары зонасы. Қазір түсіндіріп өтемін. Қараңыздар. Егер де менде мына максимумды жасаған ең соңғы минимум осы минимум. Этот минимум менде мына максимум жасаған ең соңғы минимум осы. Часовой таймфреймге қойғанда мен үшін таргет осы buy side ликвидность болады. Баға менде интерналмен жұмыс істеді и экстерналға кетті. И осы моментте мен не істеймін? Осы swing low'дан, этот swing low'дан, этот swing high'ға дейін мен позиция тартамын. И именно сейчас так справа деп қояйын. Онда менде мына цифралар оң жаққа ауысты. Именно 0,5-тен төмен түскен жерде менде байқасаңыздар часовой имбаланс бар. 4 сағаттық имбалансты өшіріп тастайын. Менде 0,5-тен төмен түскен жерде сағаттық имбаланс бар. Вот тут. И сағаттық имбалансқа баға келді. Баға реакция алды, дальше кетті. Не үшін? Потому что бізде максимум бар, минимум бар. Фибоначчиді минимумна максимумға тартамыз. Не үшін? Себебі бізде тренд лонговый. Когда тренд шартовый болған кезде біз максимумна минимумға дейін тартамыз. Ал тренд лонговый болған кезде біз минимумна максимумға дейін тартамыз. Надеюсь, түсінікті. И именно 0,5-тен жоғары, бұл 0,5 дегеніміз, если біз процентпен есептейтін болсақ, проценті деп қоятын болсақ, 50% деп тұр. Яғни тепе-теңдік сақталатын жер. Бізде табиғат заңдылығы, Құдайдың жаратып қойғаны, кез келген дүние тепе-тең болу керек. Нарықта да осы логика қолданылады. Структура бойынша баға мына B точкасына жету үшін тепе-теңдікті сақтап, одан кейін барып максимумды обновить етеді. Вот и все. То есть баға не істеді? 50%-ке дейінгі, мысалы біз 50%-ке дейінгі фибоначчиларды учитывать етпейміз. Имбаланстарды учитывать етпейміз. Байқасаңыздар, баға имбалансты уважать еткен жоқ. Не үшін? Себебі бізде OTE зонада емес ол имбаланс. OTE зона деген ол бізде премиум дискаунт. Ал мысалы бізде лонговый тренд қой. Структура лонговый полностью. И баға бычий болған кезде бізде 50-ден төмен дискаунт зона. То есть дискаунт. Дискаунт зона. И дискаунт зона, можно сказать, скидка деген сияқты ғой. То есть баға арзандады, дальше сатып алуға удобно. И уже қарама-қарсы болған кезде, біз жоғарыдан төмен Фибоначчи тартамыз. Сол кезде бізде именно имбаланс премиум зонада болу керек. 50-ден жоғары бізде премиум зона. Яғни баға, ол премиум деген қымбаттады деген сөз. Баға өсті, біз премиум зонада имбаланстың реакция алғанын күтеміз. LTF слоумен позиция ашамыз. И біздің цель уже қарама-қарсы экстернал болады. Надеюсь, түсінікті. И мына жақта біз қарайтын болсақ, баға полностью солай қозғалған болатын. Мысалы, қараңыздар, мына жақ көрсетейін. Бізде swing high бар, который ликвидностьпен жұмыс істеген. Бізде слом болды. Слом болды. Фибоначчи жоғарыдан төмен тартамыз. Осы кезде бізде баға 50%-тен жоғары шықты. 50%-тен жоғары шыққанда баға не істеді? Во-первых, мына имбалансты
fulfill заполнять етті, полностью толтырды. Екіншіден, баға ликвидностьпен жұмыс істеді. Үшіншіден, баға тағы да ликвидностьпен жұмыс істеді. И дальше минимумға қайтадан кетті. Көріп отырсыздар да? И дальше уже баға полностью құлады. Мына минимумды қалыптастырған соңғы максимум мына максимум да. Немесе мына мысалды алсақ болады. Қараңыздар. Мына максимум бар бізде, мына минимум бар. Мына минимумды қалыптастырған ең соңғы максимум осы максимум. Именно осындай максимумды аламыз, минимумға дейін тартамыз. Бізде 50%-тен жоғары шықты ма? Шықты. Баға имбалансты полностью толтырды и дальше полностью шартовый кетті. Ал келесі мысал. Бізде баға байқасаңыздар, мына минимумды қалыптастырған максимум, мына максимум. Бағаны Фибоначчиді максимумнан минимумға дейін тартамыз. 50%-тен жоғары шықты ма? Шықты. Баға не істеді? Имбалансты заполнять етті. И дальше бізде полностью баға шартовға кетті. Себебі бізде цель осы минимум болатын. Көріп отырсыздар да? Вот осылайынан ағайын, біз Фибоначчиді пайдалану арқылы бағаның А точкасынан Б точкасына жеткізілетінін біле аламыз. Ал енді мына ситуация қараңыздар. Бізде максимум бар, минимум бар. Вот тут. Бізде имбаланс бар. Баға не істеді? Имбалансын 50%-не келді, реакция алды. Дальше бізде мына минимумға ұмтылу керек болатын. Бірақ мұқият мән бермейтін адамдар сұрауы мүмкін. Почему бізде мына минимум алынбады? Алыну керек еді ғой деген сияқты. Потому что мен видеоның басында айтқан болатын, бізде DXY мен SMT. Вот тура сол қарама-қарсы вариант DXY. Фибоначчи тартамыз минимумнан максимумға. 50% па 50%-ке барды ма? Дискаунт зонаға барды. Имбалансты қараймыз. Вот тут имбалансный реакция бар ма? Бар. Тепе-тең сақталды ма? Сақталды. Мына максимумға баға барды ма? Барды. Яғни ликвидностьпен жұмыс істеді. Надеюсь, видео максимально түсінікті болды. Фибоначчи инструментін қалай пайдаланатынымыз жайлы мен полностью айтып өттім. Енді СК, анау мынау деген сияқты какой-то бір Фибоначчи бойынша 10000% стратегия деген дүниеге сенбеңіздер. Это просто инструмент, чтобы графикте осылайдан сызу үшін болды. Бұл керемет бір торговая система емес, немесе торговая стратегия емес. Бұл просто smart money логикасының, яғни нарыққа қарау логикасының бір инструменті. Егер де сіздер бұл инструмент жақсылап пайдалана білсеңіздер, сіздер жақсы табыс таба аласыздар. Так что, надеюсь, видео түсінікті болды. Егер де сіздерге видео ұнап жатса, бұл видео полностью тегін шыққаннан кейін жан-жаққа таратып, какой-то бір СНР, СК, теханализ сияқты бәленің құрбаны болмай, көпшілікке таратып, басқа адамдар пайда көретіндей условия жасаңыздар, көпшілікке таратыңыздар. Және де, егер де сіздер индивидуальный трейдинг бойынша обучение іздеп жүрсеңіздер, келіңіздер, көмектесеміз, түсіндіреміз, оқытамыз. NoFomo және де идеалист екеуміз командамыз, и бұйыртса Қазақстан нарығындағы көпшілікке трейдинг жайлы информацияны полностью бесплатно беретін боламыз. Вот. Надеюсь, видео түсінікті. Сау болыңыздар.